джон бивер икс құдай берген әлеуетіңді арттыр жетінші тарау ғаламат молаю көңіліміздегі наразылықты құдай кейде сеніміміздің өсіп Молайуына түрткі ретінде пайдаланады ыбырайымның өмірінен де осындай жағдайды көреміз ыбырайым 75 жасқа келгенде құдаймен кездесті жаратушы е аян беріп былай дейді Абрам қорқпа мен сені қалқандай қорғаймын саған берлер сыйлық аса зор болады. бес бір. осы аятты мұқият қарастырайық. ретті құдай әлемнің әлемдегі барлық байлықтың жаратушысы мен жалғыз иесі құдай мәңгі бірде бір тірі жан иесі құдаймен теңесе алмайды Құдай ұлы құдай тіршілік иесі емес құдай өмірдің өзі даналық пен білім атаулы шынайы құндылықтар мен игіліктер нағыз қуаныш пен жан ләззаты шын асылдың барлығы құдайда ғана құдайдан тыс құндылық жоқ осынау ғажап тұлға қалқандай қорғап аса зор сыйлық беретінін уәде етті енді қорғаныш пен зор не екенін түсінуге тырысып көрейікәуелі қорғаныш жайлы америка құрама штаттарының президенті барлық қарулы күштерге сізді қорғауға бұйрық берді делік әрбір генерал қол астындағы офицерлерге басты міндет сізді қорғау екенін хабарлайды сіздің қауіпсіздігіңіз үшін қажет әрекеттің қай қайсысы да шұғыл түрде орындалуы керек қажет болса жан жағыңыздан жауынгерлер мен алуан түрлі заманауи қару жарақ қоршап тұра қалады олай болуы мүмкін емес дегенмен бола қалған жағдайда өзіңізді қауіпсіз сезінер едіңіз алайда осындай қорғаныштың өзі құдайдың мен сені қалқандай қорғаймын деген уәдесімен салыстырғанда түк те емес ал зор сыйлық дегеніміз не көршіңіз мен саған зор сыйлық беремін десе қанша жомарт кең пейілді адам болса да өз қаражатынан аса алмайды ал егер осы сөзді америка құрама штаттарындағы ең бай адам айтса дәмеңіз едәуір артар еді алайда оның да өдесі құдайдың өдесіне тең келе алмайды ғаламның есі адамға өзінің сыйлығын ұсынады жаратқан ие зор. Құдайдың зор деп айтқаны қандай екенін көз алдыма елестете алмаймын шынымды айтсам бірақ сөз мұнымен бітпейді ақылға қонбайтын тағы бірдерек, дерек жаратқан ие ыбырамға айтатынын періштесінен айтып жіберген жоқ өзі келді. ыбыраммен бетпе бет кездесіп осынау керемет уәделерін берді Не деген керемет осы туралы ойлағанымызда көңілімізді баурап алатын шаттық пен масаттануды таңырқау мен толқуды айтып жеткізе аламыз ба алайда ыбырамның жауабынан бұл сезімдердің бірін де байқамаймыз шындығында көңілі толып масайраған жоқ қайта ренжіп қалған сияқты бірақ ыбырам жауап беріп былай деді уа жаратушы тәңір е. сенің маған берер сыйлығыңнан не пайда мен әлі де ұрпақсыз келемін үйімде дамаскілік қызметшім ел езер ел кетпес. бес екі жарастың аудармасы ыбырамның сөзінен көңіліндегі наразылықтың нышанын байқап отырсыз ба Таңғаларлық жайт әлде Абрамның жабырқау көңіл күйі әлде бір жақсылықтың белгісі ме «Абрам, тамаша құдайым уәделерің дәл қазір орындала бастасын десе әрі қарайғы өмірі қандай болар еді шындығында сұрақты басқаша қойғанымыз жөн Абрамның жауабы осындай боларын білсе құдай онымен бетпе бет келіп сөйлесер ме еді менің пайымдауымша келмес еді жауабымды түсіндірейін Абрамның өмірінде болған оқиғаны қоя тұрып исраил халқының тарихында болған бір оқиғаға назар Шөл даланы кезіп жүрген адамдардың наразылығы жол ауыртпалығынан көшпелі өмірдің қолайсыздығынан бастарына түскен тағы басқа қиындықтардан туған болатын күңкілдеп жүріп өде етілген жерге кіре алмай қалды паул елші болса қиындықтарға деген көзқарасын былай деп түсіндіреді мен қандай жағдай болмасын қолдағы барды қанағат етуді үйрендім жоқшылықта да молшылықта да өмір сүре аламын мен не тоя тамақ жейін не аш жүрейін молшылықта немесе мұқтаждықта болайын қай жағдайда да қанағат етудің құпиясы мен жақсы танысып алдымхонб 4.11.12 Құдай қиындыққа төзіп қара басының қамымен шектелмейтін адамдарды тапты олар пауыл мен Абрам ал олардың наразылығын тудырған жеке қиындықтары емес басқалардың қамы. Мұна қағиданы есте сақтаңыз наразылығым жеке басымның қамынан туса бұл құдайға ұнамды емес ал егер басқалардың қамы мен құдай патшалығының қажеттіліктерін ойлап қанағаттанбай жүрсем бұл ниетім құдайға ұнамды. ұнадыыбырайымның наразылығы сондай наразылық еді нәтижесінде не болғанын білетін шығарсыз құдай Ибрамға аспандағы жұлдыздарды теңіз жағасындағы құмды көрсетіп жүрегіне асқа ғарман ұялатты құдайдың Ибрамға берер сыйы сансыз көп адамға ұқпал ететінін көрсетті. ықпал мен екеуміздің арамыздағы келісімді бекітіп сенің үрім бұтағыңды сансыз көп етемін, деді. Жаратылыстың басталуы он жете құдайдың ғажап жарылқауларын қанағат тұтса не болар еді жетпіс жасқа келген ол олды болуды армандайтын бай еді Абрамның наразылығы құдайдың жарылқауының молаюына түрткі болды. Осындай наразылығымды назардан тыс қалдырмауды мен де үйрендім наразылық игі өзгерістерге түрткі болуы да мүмкін лаудикиядағы қауымға дәл осындай көзқарас жетпеген еді қауым мен баймын ауқаттымын нәрсеге мұқтаж емеспін деген пікірде еді аян үш жеті сондай ойына бола исадан қатаң алды. олардың назары өздерінде молшылықта баянды өмір кешіп жүр құтқарылмаған адамдарды ойлап мазаланғысы жоқ қолында барын мол айту туралы ойлапты жүрген емес. стенди осындай күйге түсуге жақын болса да ақырында женіп шықты мұндай күйге түспеуім үшін мен де күрес жүргізуге мәжбүрмін мұндай азғырылу бәрімізге де келеді шынайы сенушінің жүрегінде құдай патшалығының ықпалын көптеген адамдардың өміріне әкелуге деген құлшыныс болады жоғарыдан туылғанымызда өзгеріп мүлде басқа тұлғаға айналамыз жүрегі құдайға қызмет етуге деген құлшынысқа толы жаңа адам болып қайта туамыз иса дейді қызмет етуге дайын болыңдар белдерің булы шамдарың жағулы болсын Лұқа жазған хабар 12-35. бес орысшадан аударма. иеміздің осы нұсқауынан көріп тұрғанымыздай қызмет ету мен қолшыныс әр әр сенушінің өмірінде болуға тиес. бұл екеуі жоғардан туылған әрбір мәсіхшінің жаңа болмысында бар нәрсе тек сақтап қалуымыз керек құтқарылудың тегін сый екенін ұмытып істеріміз арқылы құтқарылу жағына ауытқып кетеміз бе деп қызмет ету жайлы ақиқатты елеусіз қалдырамыз жаңа өміріміздің осынау маңызды саласын көзге ілмеуіміздің себебі неде? мәсіхшілікті қайта қарастыруға деген беталыстың салдарынан сеніміміз өзімшіл болып бара жатқан жоқ па өзімшіл сенім адамның күнәкәр табиғатына тән жалқаулықты қолдайды неліктен иса қызмет етуге дайын болыңдар белдерің буылы болсын деді исаның қызметті киіммен салыстыруының себебі неде бұл сұрақтың жауабын аян кітабынан табамыз шаттанып қуанайық оның ұлылығын мадақтайық тоқтының үйленетін уақыты жетті оның қалыңдығы әзірленіп дайын отыр оған кіршіксіз таза жылтыраған ақ бәтес киімдер берілді сол ақ бәтес киімдер құдай халқының әділ істерін білдіреді аян он біріншіден қалыңдықты әзірлеген құдай емес қалыңдық өзі әзірленіп дайын отыр екіншіден қалай әзірленгеніне назар аударайық әр қалыңдық тойға кетін көйлегін мұқият таңдайды той алдындағы ең маңызды міндеттерінің бірі сәнді кейім таңдау батыс мәдениетінде қалыңдық көлік таңдауда көп уақытын жұмсайды құдай патшалығында бізде қалыңдық ретінде тойға киетін киімімізді ұзақ уақыт дайындаймыз біздің тойға киетін киіміміз кіршіксіз таза жылдыраған ақ бәтестен тігілген аппақ бәтес киімдер құдай патшалығындағы әділ істерімізді яғни қызметімізді білдіреді сонымен қызмет ету рухани қанымызда бар нәрсе иса деген еді әкемнің өзімді осы дүниеге жібергені сияқты мен де сендерді адамдарға жіберемін Жохан жирмажиырма бір Еміз жер бетіне қызмет ету үшін келген еді марқа 1045 қырық қараңыз біздің де өмірлік мақсатымыз сол иса қызмет етудің не себепті маңызды екенін де түсіндірді өзімді жібергеннің еркін іске асырып оның тапсырғанын толық орындау маған нәр болады жохан 4:34 ас ішпесек ұзаққа бармаймыз құдай патшалығын орнату жолында еңбек етпейтін үшін нәр татпай, аш жүрген адам тәрізді адам аш жүре берсе әлсірейді сол сияқты рухани нәр алмаған мәсіхшінің де сенімі сарқылады лұқа жазған ізгі хабардың 12-ші аятында иса осы жайлы тағы да айтады күнәкәр дүние барымызды қанағат тұтып жайлы өмірімізді қимай тоқ мейіл қалыпта жүре бергенімізді қалайды көңіліміздегі наразылықтың бізді өзгерістерге итермелеуіне сөйтіп құдайдан келген молаюдың жүзеге асуына Қымбатты оқырман бүгінгі қызметіңізге көңіліңіз толмай жүрсе ықпалыңызды кеңейткіңіз келсе мінажат ете бастаңыз наразылығыңыз игі өзгерістерге түрткі болып өміріңізде мол айу басталсын менің наразылығым шайтанның тұзағы атты кітабым америка құрама штаттарында ғана емес басқа елдерде де кең тарағаннан кейін көңілім толып ток мейлісіп қалған жоқпын наразылығым басқа салаға көшті Әрі қауымдармен ауқымды конференцияларда уағыз айтатын болдым бірақ жолдауымды бір уағызға сыйғыза алмайды екенмін енді осыған алаңдай бастадым бір кітапты шамамен алғанда 400 сағатта жазып шығамын қолыңыздағы кітапты жазып отырғанымда киелі рух талай ақиқаттарды ашып көрсетті бұл ақиқаттар құдайдың сүйікті перзенттерін азат етіп сенімін нығайтуды оларды құдайға жақындыруды көздейді қауымдар мен конференциялардың көбісінде уағызға берілетін уақыт 35 минуттан 45 минутқа дейін сол себепті шайтанның тұзағы тақырыбына уағыз айтқанымда бір әрі кетсе бір жарым тарауды ғана қамти аламын жолдаудың тоқсан пайызы тыңдаушыларымның назарынан тыс қалып қояды деген сөз олар кітабымды сатып алып оқып шыға алады әрине Алайда әдетте, уағызды тыңдаған адамдардың бесте бірі ғана сатып алады. Осы жайтқа көңілім толмауының нәтижесінде кітап шыққаннан кейін 4-5 жыл өткенде мәселені шешудің амалы табылды шайтанның тұзағы кітабы бойынша оқу курсын жасасам қайтеді кітаптың әр тарауындағы негізгі ойларды қамтитын 30 минуттық 12 бейне сабақ жаза аламын сонда адамдар жеке дара немесе топпен бірге көріп талдап жолдауды толғы естіп ұғар еді жолдаудың жемістілігі де едәуір арта түсер еді. шәкірттерге ой салатын тақырыпты топта талдауға арналған сұрақтар қоссақ киелі рухтың әсері тереңірек болар еді әр адамның осы сабақтардан үйренгенін өмірде қолдануы оңайрақ болар еді Босы ойларымды ұжыммен бөлістім әріптестерімнің бірі шәкірттерге арналған жұмыс дәптерін және 12 бейне сабаққа қосымша топ жетекшілеріне арналған нұсқаулық жасауды ұсынды осындай оқу курсын алуан түрлі жағдайларда қолдануға болар еді осы тәрізді материалдарды өндіретін компаниялардың ішінде 2500 клиенттің тапсырысын орындаған үздік компания бар екен клиенттерінің арасында америка құрама штаттарындағы ең ірі корпорациялар да бар сол компанияға тапсырыс беретін болдық әуел бастан қойған талабымыз жұмысқа деген құрайлы көзқарас болмасын сапа мейлінше жоғары деңгейде болсын алдыңғы қатарлы өнім шығарғымыз келеді ең жаңа ең озық әдістер қолданылатын болсын айтпақшы ақш президентінің кеңесінде жұмыс істейтін адамдарға киелі кітаптан тәлім бергенім бар ақ үйге батыс қапталынан кірдімде айналадағы асқан талғамның көрінісіне тамсандым сол жолы осының барлығы америка құрама штаттарының президентіне лайық ал мессенджер интернешнал қызметі ғаламның патшасына лайық болуы тиіс деп ойладым қызметімізді бастағанда ақ әрбір ісімізде ең жоғары сапаға ұмтыламыз деп шештік ал әлгі оқиғадан кейін жұмысқа деген немқұрайлы көзқарасқа ешқашан жол бермейміз және жұмысымыздың сапасы мейлінше жоғары деңгейде болады деп түйдік оқу курсы дайын болғанда компаниямыздың екі мүшесінің міндетін өзгерттік олар енді жұмыс уақытын толығымен қауымдардың жетекшілеріне қоңырау шалуға арнайтын болды екі мыңыншы жылдарда қауым жетекшілермен сөйлесудің ең жақсы құралы әлі де телефон болатын ол екеуінің міндеті мен кейінгі он жылда уағыз айтқан қауымдардың барлығына қоңырау шалып бағушылар мен жетекшілерге біздің оқу курсымыз туралы айту болатын ниетіміз бағушыларға қолымыздан келгенше көмектесіп қауым мүшелеріне тәлім беру сол арқылы жергілікті қауымдарды нығайту еді біздікіндей оқу курстары ол кезде аз болатын бұл идея әлі кеңінен тарай қоймаған кез қауымдардағы жетекшілер бастамамызды қолдағанда қуанғанымыз ай жетекшілерден жігер берер тамаша та жауаптар келіп жатты біраз уақыт өткен соң шағын топтарға да жексенбілік жиналысқа да баратын адамдар саны көбейгені жайлы хабар әр қауымнан келе бастады Басында курсымызды жүз шақты адамы бар шағын қауымдар ғана пайдаланатын болады деп ұйғарған едік алайда мүшелерінің саны бірнеше мыңнан асатын қауымдар да бейне сабақтарымызды жексенбілік жиналыстарында көрсете бастапты сол қауымдар да өсе бастады жексенбі мереке күнімен тұспа тұс -түсп келіп көп адам жиналысқа қатыса алмайтын болса қауым мүшелері келесі сабақты көрсетпеуді сұрайды екен адам саны екі немесе үш есе артқан қауымдар да болды қауымдардың бағушылары басқа бағушыларға өздерінің қауымдары мен шағын топтарында не болып жатқанын айтып бөлісе бастады енді біздің оқу курстарымызды алғысы келген бағушылардан көптеген тапсырыс түсе бастады бірнеше жылдың ішінде мыңдаған қауымдар америка құрама штаттарындағы жиырма мыңнан астам қауым мен австралияда мыңнан астам қауым курсымызды алып пайдаланды мессенджер интернешнал миссиясының қауымдармен байланыс бөлімінде енді жеті адам жұмыс істейтін болды адамдардың өмірмен мен отбасындағы және қауымдардағы өзгерістер жайлы куәліктер үзбей келіп жатты келесі жылдарда біздің миссиямыз шығаратын негізгі кітаптар бойынша оқу курстарын жасап шықтық 12 жылдың ішінде курстарымыздың саны оннан асты оларды бүкіл америка құрама штаттарындағы және австралиядағы қауымдар кеңінен пайдалануда. Менің бірде бір кітабымды сатып алып көрмеген уағызымды да бұрын соңды естімеген сансыз көп адам құдайдың жолдауын естіді бұл адамдар біздің материалдарымыз бойынша тәлім беруге бел болған жетекшілердің қауымдары мен шағын топтарының мүшелері. Адал болдың құдайға деген алғысымыз шексіз болды әрине сатылған кітаптарымыздың саны бірнеше миллионға ал сатылған оқу курстарымыздың саны бірнеше мыңға жетті мен болсам көңілім сонда да көншіген жоқ. Құдайдың маған берген жолдауы мәсіхтің денесіне арналғанын білемін жемісі де зор дегенмен сол ақиқаттарды естуге зәру болып жүрген сенушілер әлі де көп кітаптарымды сатылған мөлшерінен артық таратуым керек құдайдан соны сұрай бастадым әлемде кітап сатып алатын ақшасы да тіпті ондай мүмкіндігі де жоқ бағушылар жетекшілер мен сеушілер көп елдерінде мәсікшілік әдебиеттің сатылуына тыйым салынған өздерде заңсыз деп танылған құпия қауымдардағы миллиондаған сенушілер бар шалғай елдерде тұратын кітаптарды өз еліне жеткізуге қаражаттары жетпейтін одан да көп соларға қалай көмектесе аламыз бұл мұқтаждық орасан зор екенін білемін алайда сол көптеген бағушылар мен жетекшілермен қалай байланыс орната аламыз оны білмеймін дегенмен әрекет етуіміз керек өзіміз білетін мұқтаждықтарға жауап бере бастадық халықаралық байланыстар жөніндегі директорымызға арнайы нұсқау бердім дамушы елдердегі немесе ізгі хабарға тыйым салынған елдердегі жетекшілер кітап сұрайтын болса оларға кітаптарды тегін береміз не болмаса кітапты сол елде басып шығарудың шығынын өзіміз көтереміз. қажеттіліктің болмашы ғана бөлігін қанағаттандырып жүрген болатынбыз шығаратын кітаптарымыздың саны жылына оннан жиырма мыңға дейін ғана қайдан көнсін оқу материалдардың қаншалықты қажет екенін ескерсек біздің істеп жүргеніміз теңіздегі тамшы ғана дегенмен құдайдың тапсырмасын жылдан жылға орындай бердік және осы жолда әрбір мүмкіндікті пайдалануға 2010 жылдың 21 ші мамыры есімнен кетпейтін күн болды лиза англияға әйелдер конференциясында қызмет етуге кеткен гольф ойнап үйге жаңа кірдім. кірдмк кітапты алдымда дниял кітабын оқымақ болып үйдің төменгі қабатына түстім. Екінші тарауды оқып отырғанымда мен отырған бөлме құдайдың құзырына толып кетті жүрегіме құдайдың сөз келді балам ағылшын тілді елдерде адал қызмет еттің енді менің жолдауымды әлемнің барлық елдеріндегі әрбір бағушы мен жетекшіге керек. Бірнеше минутқа созылған құдайдың ғажап құзыры сейілгенше таңырқау мен толқу сезімдері баурап мен де отырдым сол күні рухани әлемде әлдебір өзгеріс болғанын сезіндім бұдан былай кездескен мүмкіндіктерді пайдалану мен шектелмеуіміз керек құдайдан тікелей тапсырма алдық енді мұқтаж болып жүрген құдайдың қызметкерлерін өзіміз іздеп табатын болдық қай елдің тұрғыны болса да қай тілде сөйлейтін болса да қаржылық жағдайы қандай болса да құдайдың әрбір қызметкеріне жолдауымызды жеткіземіз. Киелі рухтың адал деген сөзді айтқаны көңілімде қалып қойды ол кездерде мен адалдық пен молайу сөздерінің арасында байланыс барын білмейтінмін бұл ақиқат маған әлі ашыла қоймаған еді киелі кітаптағы адалдық сөзінің мағынасын түсіндір десе көбейту молайту деген сөздер ойыма да келмеседі. едікиелі рухтың сол күні айтқаны жүрегімді осы ақиқатты қабылдауға дайындай бастады құдайдан сөз алғаным анық алайда осынша зор міндетті қалай атқара алатынымызды білмеймін лиза екеуміздің роб биркбек деген байырғы танысымыз бар роб бір танымал ізгі хабар таратушының қалғаралық қызметінде жұмыс істеген еді роб сол миссиясының басқарушы директоры болатын сонымен қатар миссия жетекшісінің кітаптарын басып шығару және тарату ісімен де айналысқан еді сондықтан барлық дерлік елде робтың бағушылармен де баспашылармен де таныстығы бар миссия жетекшісі зейнетке шыққанда роб жұмыссыз қалды дәл сол уақытта бізге халықаралық байланыстар жөніндегі директор керек болып жүрген роб пен оның жұбайы ваннессаны жұмысқа шақырдық осынау серіктестік болашақта қандай жеміс беретінін сол кезде еш ешқайсымыз білген жоқпыз 2011 жылдың қаңтары болатын конференц залда миссиямыздың бөлім басшыларымен кездесу өткізіп отырған едім кездесуге Роппен пен да келген еді мен өткен жылы шет елдердегі бағушылар мен жетекшілерге қанша кітап тараттық деп сұрадым. бұл салаға жауапты адам қағаздарын қарап шықты да отыз үш мың кітап деді мақтау естеймін» деп ойлаған еді олай болмады». Бар болғаны сол ақпа, дедім наразылығымды жасыра алмай содан кейін биыл ізгі хабарға тыйым салынған елдер дамып келе жатқан елдердегі құдайдың қызметкерлеріне екі жүз елу мың кітап таратамыз дедім аузымнан мұндай сөз шығады деп өзімде де күтпеген едім. Тым тырыс тыныштық орнады отырғандар тіс жарған жоқ лиза кейін сол сәтте таңертең ішкен асым аузыма келіп қалғандай болдым, деді. Жұбайымның әзілі өткір келеді үлкен ұлым атқарушы директордың қызметін атқарып жүрген еді бірінші болып сөзді сол алды әке деді эдисон осыншама көп кітап таратқын келетіні рас па әрине дедім міз бақпастан ұлым жиырма минут бойы сұрақ мен болды мен сұрақтың бәріне жауап бердім залдағылар тіс жармай тыңдап отыр эдисон өте кіші пейілде сыпайы сөйлегенмен менің тапсырмамды орындаудың еш мүмкіндігі жоқ екенін мен болды ақырында алған райымнан қайтпайтыныма көзі жетіп мына отырған адамдардың алдына жеткізбес мақсат қойғым келмейді Деді. мұндайға төзбек емеспін жұдырықпен үстелді қойып қалдымда, да биыл екі жүз елу мың кітап таратамыз деп айттым Дедім. осыдан кейін ұлым да саптылды кездесу аяқталды үрпиісіп жайсыз көңілмен тарастық ертеңіне ұлым әке кешегі сөзің тым қатты болды деді екеуміздің де ашуымыз басылған татуласуға дайынбыз балам командамыздағы адамдардың шешім қабылдауға белсене араласқанын өзімде ұнатамын дедім мен әдетте шешім қабылдарда барлық ұсыныстар мен идеяларды ескеруге тырысамын кеше басқаша болды сендерден 250 дана кітап таратуға қалай қарайсыңдар немесе биыл қанша кітап таратқанымыз дұрыс деп ойлайсыңдар деп сұраған жоқпын алдарыңа анық мақсат қойдым сен болсаң 20 минут бойы менімен сөз таластырдың эдисон қатесін мойындады да соңғы өтінішін айтты әке осы іс үшін келесі 24 сағатта мінәжат етіп әлі де ойлана тұруыңды сұраймын бір тәулік өткенше шешімің өзгермесе осы айтқаныңды жүзеге асыруға бар күшімізді саламыз Жарайда, деп жауап бердім шынымды айтсам ұлым сұрағандай көп мінәжат еткен жоқпын әйтеуір берген уәдемді орындамақ болып қысқа ғана дұға еттім бірақ үйімнің төменгі қабатындағы құдаймен кездескенімнен кейін дәл солай істеуіміз керек екенін анық білемін сізде уайым қобал, жу сезімдері болады ма деп сұрағыңыз келетін шығар. шғартаболды екі жүз елу мың дана кітапты басып шығарып тегін таратуға қажет қаражат қайдан келеді деген мәселені ойлауға өзіме өзім тыйым салдым ондай ойларға берілсем ұлыммен келісіп тарататын кітаптарымыздың санын ақылға қонатын етіп едім. миллионның төрттен бірі деген сан ақылға сыймаса да құдайдың айтқанын қайтсем де құдайдың кереметімен қаражат келеді не болмаса құдайдан керемет жоспар келеді Соны анық білемін Екеуінің бірі емес екеуі де бірдей келетінін білмеппін арада үш апта өткенде флоридадағы қона үйдегі бөлмемде кітап жазып отырған болатынмын таңертеңгі уақытымды кітап жазуға арнаймын сол кезде ойымды бөліп мазалауға болмайтынын ұжымым түгел біледі телефоныма түскен қоңырау кеңсенің нөмірінен келіпті демек оқыс жағдай немесе аса маңызды мәселе туындап қалған болуы керек жауап бердім арғы жақтан шаттыққа толы дауыстар естілді осыдан үш апта бұрынғы әлгі жиналыстан тұнжырап қайтқан адамдар енді бір бөлмеде жиналып алып көңілденіп жатқан сияқты эдисон әке қаржылық серіктестерімізге 250 жүз елу мың дана кітапты тегін таратпақ екенімізді әлі хабарлаған жоқпыз алайда командамыздағы бір адам танысымен сөйлесіп биылғы жоспарымызды айтқан екен сонда әлгі адам осы жобаға 300 жүз доллар мөлшерінде қаржы бөлетінін айтыпты деді сол күнге дейін бір адамнан келген ең ірі құрбандық елу доллар болатын шаттыққа енді мен де қосылдым масайраған қуанған сезімдерге толы көптеген сөздер айтылғаннан кейін осыдан үш апта бұрын неліктен беткей табандылық танытқанымды енді түсіндіңдер ме дедім әке бір миллион кітапты тегін таратамыз десең де қос қолдап келісемін деп күлді ұлым бұл сөзді басқалар қоштай жөнелді сол күн есімнен кетпейді әріптестеріммен сөйлесіп болдым бірақ жұмсыма қайта кірісе алар емеспін қолымнан бар келгені әрлі берлі адымдап алғыс саған алғыс алғыс деп қайталай беру көзімнен парлаған жас тоқтар емес рухтары әбден шөліркеген шәкірттерге қажет оқу материалдарына қолы әрең жеткен бағушылар мен жетекшілер көз алдымнан кетпей қойды эдисон сол күні ойын ішіне бүгіп қалмай сұрақтарын ақтарып салғанына қуандым ұлым сол залда отырған әрбір адамның көңіліндегі күдігін айтқан еді сол күмәнді ойларға жауап беруіме мүмкіндік туғаны дұрыс болды сол күнгі жиналыстарда әрқайсымыз көңіліміздегі күмәнмен бетпе бет келуге мәжбүр болдық күмән мен қорқынышқа бой алдырсам асқақ армандарымды аласартып адами мүмкіндігіміздің аясында қала берер едім арман мақсатымыз сөніп осынау зор құрбандық келмеседі. бәлкім елу кітап таратар едік мүмкін оған да жетпеседік. Алдымызға биік мақсат қойдық мақсатымызды киелі рух қолдады ал әлгі адамдардың жүрегіне қозғау салып мол құрбандық беруге жетеледі Бізде де ұжым ретінде сенімнің жаңа деңгейіне шықтық құдайдың рақымы мен сол жылы 48 елдегі құдайдың қызметкерлеріне тегін кітап тараттық оның ішінде иран ирак сирия ливан өзбекстан қазақстан Түркменстан, Харватия, албания мысыр вьетнам Миянма, камбоджа қытай Монғолия, түркия елдері африканың көптеген кедей мемлекеттері бар бұрын ондаған мың кітап тарататын едік Енді таратылған кітаптарымыздың саны миллионның төрттен біріне жетті. Жемістілігіміз сегіз есе артты. Құдайға шүкір, ғаламат молайы келді. Наразылықтың артуы Одан да көп болуы мүмкін бе? 2011 жылдың мамырында конференц салдағы әлгі текет рестенгейін төрт ай өткенде роб екеуміз ливанның астанасы бейрут қаласында бүкіл таяу шығыс елдерінен келген бағушылар мен жетекшілерге арнап жиналыс өткізіп жатқанбыз екі жиынның арасындағы үзілісте роб жаныма келіп ирактағы Эрбил қаласынан келген бағушы сізге жолығып сөйлескісі келеді екен қалай қарайсыз деп сұрады сөйлесемін дедім роб кездесуді қонақ үйдің холында ұйымдастырды жасы 35 бес шамасындағы көзінде оты жүрегінде жалыны бар жас бағушы екен. құдай патшалығын орнатуға ңбаа кіріскен адам құдайға қызмет етуге белі буылы шамы жағулы эбелден келгендегі мақсаты рухани нәр алу Мәсікші бауырлар мен кездесіп сенімін нығайту айналасындағы адамдарға ізгі хабарды түсінікті етіп жеткізе алатын олармен дұрыс қарым қатынас құра алатын жаңашыл көзқарастағы қызметкер да Жылыда жеңіл желпі әңгіме болып басталған сұхбатымыз тереңге бойлаған ой толқауға ұласты джон бағушы сізді рухани әкем деп санаймын жазған кітаптарыңыздың барлығын оқимын оның тіліне кітаптарымның бірнешеуі ғана аударылған бірақ ол шын тілін біледі екен Messenger International сайтынан қажет материалдарды жүкте балу үшін карточкамен төлем өткіземін осы сәтте бір шелек суық суды аудара салғандай әрі қарайғы әңгіме есімде қалмапты соғыстан әбден қалжыраған ел иракта қызмет ететін мына бағушы біздің сайтымыздан материал жүкте алу үшін карточкасымен төлем жасайтыны қалай деген ой санамды жарып жіберген жібергендей болып отыр тезірек оңаша қалып осынау шұғыл мұқтаждықты құдайдың алдына өм керек жас бағушымен қоштастым да өз бөлмеме асықтым есігімді жауып алдымда сезімімді тежей алмай айқайлап жібердім құдайым маған берген жолдауыңды дүние жүзіндегі мұқтаж бағушылар мен жетекшілерге қалай жеткізе алатынымды көрсете Көрші бөлмеде кімнің бар екені ол адамның не ойлайтыны шынымды айтсам бәрі бір еді мені мазалаған жалғыз ой жаратқан иемнің аманатын қайтсем де орындау әлем елдеріндегі құдайдың қызметкерлеріне құдайдың жолдауын қайтсем де жеткізу осы жанай қайымнан кейін бірнеше күн өткенде бір жақсы ой келді шындығында бұл жайғына ой емес бүтін бір стратегия қосымша көп шығын мен еңбекті талап етпейтін бірақ қызметіміздің жемістілігін бірнеше есе арттыра алатын стратегия. Бұл өте тамаша идея еді Құдайдың даналығы мен ғана келетін өзі сондай қарапайым алайда бұрын ойымызға келген емес оқи беріңіз